жігітім. Көңілімнен шыға қоймаса да, бұлай жаман емес. Ыңғайсыз болды. Кешірім өтінемін. Ақмақ болдым. Иә. Кешіріңіз. Мінекей, дұрыс болды. Сонда мынау шынымен батыр ма? О, не дегенің, әрине, ол хас батыр. Оу. Сосын есіңде болсын. Мен де батырмын. Ей! Қалай екен, Фил? Сабыр ет, батырым. Мынау өнерің шағын додаларда ғана жарайтынын біліп қой. Ал сенің жоғарғы лигаға шығуың керек. Қалай деген, мен жеңдім ғой оны. Және жымыңдаған сұлуларға қараймын деп араңдап қалушы болма. Қашан қайтам саған? Үнемі сақ жүргенің жөн. Оның үстіне... Қал жағдайыңыз қалай, бикеш? Мегара. Достарым Мэг дейді. Менде қайбір дос бар дейсің. Өзіңнің де буырқанған бұлшық етің ғана емес, аты жөнің бар шығар. Мен... Сөзге шебер жігіт екенсің. Геркулес. Менің атым Геркулес. Герк те, не бүлдіргеніңді білесің бе? Сонда... Әлгіге қалай жолығып жүрсің сонда? Жаңағын айтасың ба? Өзің де білесің ғой, жігіттердің көбісі жоқ десең, иә деп түсінеді. Жарайды, қалғанын саған мынау түсіндіріп берер. Ал, көп рахмет саған, Герк. Ерлігіңе өте ризамын. Тоқта, жеткізіп салайын ба? Тұлпарың мені жақтырмайтын сияқты ғой. Немене? Жоға, сен де айтады екенсің ғой, қуана-қуана барады. Ау. Жарайды, жарайды. Мен қайсар қызбын. Аяқ киімімнің бауын да өзім байлай алам. Сау бол, батырым. Сау бол. Не деген ару. Айтшы, Фил. Иә, иә, әрине, өте керемет екен. Нағыз сұрқияның дәл өзі. Есіңді жи, Герк. Ей, бері қара, бері қара. Шаруамыз бар емес пе, ұмыттың ба? Хива күтіп тұр. Иә, иә, білем. Ой, сүйкімділерін-ай. Саябақтан қашып кеткен кеміргіштер. Кеміргішті қайдан көріп тұрсың? Міне, мен қоямын. Ал мен тиенмін. Күлетін түгі жоқ. Мәк. Кімді айтсаң сол келеді. Қалқан жарқыным, гүлім, көгершінім менің. Бұл өзі қалай болғаны? Саған өзен сақшысын менің жағыма шығаруды тапсырмап едім. Ақыры не болды? Кентаврсыз қалдым. Мен тырысып ақ бақтым, ал ол маған ерсі ұсыныс жасады.